прямой эфир. Масамчи 55. Департамент полиции. Могут определиться. Здравствуйте, алматинцы, здравствуйте, казахстанцы. Мы сегодня еще раз собрались возле ДВД на Масанчи 55. Собралось нас не очень много, но мы все равно продолжаем ждать. Будем каждый день здесь собираться. Подходите к нам. Вчера вышла новая новость, что тех людей в Белоруссии, которые выходят на стачки, им оказали финансовую помощь. За время стачек им будут оказывать материальную помощь в размере их заработной платы и покрывать за этот месяц их кредиты. Это помощь демократических стран Евросоюза. Ну, про наше сегодняшнее собрание здесь. Мы вышли опять с тем же требованием, чтобы прекратили преследовать гражданских активистов, чтобы освободили Асхата Жексимбаева и Абая Бегимбетова. И требуем, чтобы освободили всех незаконно задержанных за участие в национальном ритуале в Талапкере. Это наше требование. Что еще? Также мы требуем прекратить преследование по 405 статье части 2. Это на меня, например, опять открывают уголовное дело. И также требуем, чтобы отдали наши устройства, смартфоны и телефоны, потому что скоро начинается учебный год. У многих родителей, которые здесь находятся, телефоны их детей изъяты, изъяты ноутбуки, и заниматься им практически не на чем. Вот эти наши требования. Армысыздар, қазақ елі. Ал Алматы қаласындағы азаматтық белсенділерді қолдап жатқан тоқтатуын талап етемін. Қазір қолдау көрсетіңіздер, Масанчи 55-ке келіңіздер. Азаматтық белсенділерімізді қорғайық, қолдайық. Алға, қазақ елі. Сәлеметсіздер ме, қазақ елі. Сонда менің түсінбегенім, сонда біз туыстарымыз өлсе, бауырларымыз өлсе, сонда Құран оқытпауымыз керек па? Біреудің үйін салу керек болса, сонда бауырларымызды, достарымызды біз асарға шақырмауымыз керек па? Мен мына билікті түсінбедім. Неге сол кезде асарға барған адамдарды, Құран оқытқан адамдарды, бейітіне барып келген адамдардың барлығын қамап жатыр? Неден қорқып отыр сонда бұл билік? Қарақалықтан қорқып отыр ма? Ол қазақ елі, кішкене оянсаңыздаршы. Сіздердің де бұл жерлеріңіз, сіздердің де болашақтарыңыз ғой. Мен өкіметтен тіле сұрайым, талап етем. Біздің белсенділерді босатыңыздар. Мына осы жердегі алып қойған техникалардың барлығын түгел қайтарыңыздар. Сіздерден соны талап етем, біріншіден. Екіншіден, тағы талап етерім. Барлықтарыңыз отставкаға кетіңіздер. Жастарға орын беріңіздер. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Қазақстан азаматымын. Есім Әміренов Қанатхан. Осында қазір жиналған бір 30-40 шақты ғана белсенді. Қазақ елім, әр қазақты өзіміз бауырымыз деп санаймыз. Сендердің енді туған бауырларың осылай отырса, жатар ма едіңдер? Неге шықпайсыңдар? Мына қазіргі болып жатқан полицейлердің беспределі уже шеттен шығып баратыр. Біздің азаматтар да әрқайсысын осылай бір-бірден қыра берсе, ертең қазақ елі де қалмайды ғой. Оянсаңдаршы қазақтар. Мен өзім ойлаймын, әр қазақтың жүрегінде, түбінде біздің батыр бабаларымыздың рухы жатыр. Солардың рухтарыңды оятыңдар. Не айтам тағы? Мына белсенділерімізді шығаруға қатысыңдар. Біз күнде жиналамыз, қосылыңдар қатарымызға. Біз көп болсақ қана жеңеміз. Аз болсақ бізді бір-бірден осылай қудалап, қинап, өлтіре берсеңіз не болады? Ертеңгі болашақтарыңды ойлаңдар. Бір күннің өмірін сүрмеңдер. Мына қазір Сой, біздің министр здравоохранения,
Ресейге барып, қазір вакцина аномалаларды қараватырмын деді, ертең Қытайға барам деді. Соның қайсын бұлбар жасап, әлі ол испытаниетін өтпеген вакцина еші. Ертең сендердің балаларыңа бәріңе осы вакцинаны принудительно салып, сонда робот болмағанды кім боламыз жоқ деді. Сондықтан ояныңдар әр қазақ. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Назарбаев, Тоқаев, Масимов, сіздерден талап етемін. Біздің белсенділерді құдалауы тоқтатыңыздар. Олар Асарға барды. Қайтқан адамға құран бағыштауға барды. Ту көтерсе өзіміздің Қазақстанның туын көтерді. Қытайдың туын көтерген жоқ. Ойланыңыздар. Қазақстан жастары 50-ге 60-қа келген апаларын, аталарын жүрген кезде ұялмайсыңдар ма жатқанға? Шығыңдар! Аталарын, апаларын жоқ па не? Шығыңдар жастар, ояныңдар! Сендердің болашақтарың үшін... Сендердің болашақтарың үшін жүр мұны апаларын, аталарын! Күн демей, түн демей, жаңбырдың астары болса да, қайда болса да. Шығыңдар, ояныңдар! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Ассалам алейкум, Қазақстан! Хотел бы тоже добавить. Наша власть настолько обезумела, что стала людей забирать уже за святое дело. Это как вот в поселке Талапкер, в городе Астане. Там лишь за Ас и Асар забрали большое количество людей. Забрали, последней каплей это стало, это там даже посадили нашего имама. Сейчас, буквально вот в течение трех дней, среди всех гражданских активистов и самых ярых дома проводились незаконные обыски, изымали всю технику. Что самое больше всего удивило, это то, что даже у детей начали отбирать это сотовые телефоны, ноутбуки, компьютеры, впрочем, всю технику. Ну, куда мы катимся, народ? Примите это все во ведение. Ну, давайте. Слышите нас, Алга Казахстан. То, что сегодня происходит, это террор и запугивание всей страны, всего нашего народа. Но я хочу сказать этой власти, то, что у нее ничего не выйдет. Потому что у людей есть терпение, и в какой-то момент она лопается. И вы можете меня убить сегодня, но я знаю точно, что за мной выйдут еще 10 человек. За ними сотни, а за ними тысячи. И рано или поздно эта сила вас раздавит. Вы ничего с этим не можете поделать. А мы вас бояться больше не будем. 30 лет мы боялись. Я лично устал бояться. Я вышел почему? Потому что вы сажали матерей. Я перестал бояться, потому что вы убили Дулата Агадила. Ваши дни сочтены. И мы, назло вам, построим парламентскую республику. Построим страну, где у нас будет выбор. Где мы сможем выбирать акимов, судей, построим нормальную страну, развитую, в которой будут жить наши дети и процветать. Алла Казахстан! Алла Казахстан! Алла Казахстан! Негізінен алған кезде өз елімізде, өзіміздің туды көтеру өте апасын болып қалды. Конституцияны конфисковать етіп әкетеді, туды үйге болып қалған конфисковать етіп әкетеді. Бұл негізі менің белгісі. Біз оккупацияда жүрген адамдарымыз деп есептеуге болады да, еліміз оккупацияда. Біз оккупацияда тұрмыз қазір. Әр қайсымыз түсінуіміз керек, егер де әр қайсымыз осы жер үшін, ел үшін, әр қайсымыз ата-бабаның аманаты үшін жаңағы өзіміздің үлесімізді қоспасақ, бізді ешкім шығармайды. Бұл жоғарыдағы адамдардың біздің биліктегі отырған адамдарды сатып алғанының белгісі. Олар сол адамдарды ақшамен паралап, біздің халықты жеңбекші. Біз қазір сол кісілердің сатқындығын дәлелдеу үшін осында шығып жатырмыз. Олар біздің жерді сатады, шемаданына салады, кетеді. Біз осында өмір сүруіміз керек, бізден кейінгілер де өмір сүру керек. Олар қалай жақсы өмір сүреді, жаман өмір сүреді, ол бізге байланысты. Әрбір жеңіс күреспен келеді, жақсы өмір де күреспен келеді. Ал бүйтіп жата беретін болса, ешқандай жақсылық та болмайды. Шүкір тәубе деген нәрсенің өзінің бір шегі бар, бір правиласы бар. Өз елінде өз туы үшін туын көтергендерді преступление деп, қылмыс деп айту, ол өздері қылмыскер айтқан адамдар. Мен оны түсіне алмаймын, ешқандай да менің
ойыма сыймайтын нәрсе болған соң, қазір мен осында жүрмін. Өз жерімізді, өз елімізді қорғау үшін. Келіңіздер бәріңіз, айтыңыздар. Мына жерде уже 3 күн, 5 күннен бері жүрміз. Келіп жатқандарыңызды байқап жатқан жоқпыз. Азсыздар бәріңіз. Аз біз осы кешегі күнде келіп жүрген адамдар келеді, қағандарымыз ана өтіп бара жатырмыз машинамен. Не деген бақытты адамсыздар, үндемей отыра беретін. Білмеймін, сіздерге тек қана ақша қызық па? Қойға шөп қызық. Жаңағы жем қызық болса, сіздерге ақша қызық. Отан қызық емес, шөп шығатын жер, жем шығатын жер сізге қызық емес. А шөп өзі қызық та. Осы сол сияқты, давайте, ағайындар, ойланыңыздар, шығыңыздар. Бұлай жетпаңыздар. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Вот так наши активисты каждый день собираются. Каждый день здесь требуем. Каждый день вас призываем и зовем к нам. Присоединяйтесь, казахстанцы. Присоединяйтесь, алматинцы. Мы всем будем вам рады. Приходите. Масанчи 55. Алга Казахстан! Алга!